Қазақстанда өткен тәулікте 1366 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ал облысымызда 58 науқас кеселден айықты. Өткен тәулікте 69 қызылордалықтың вирус жұқтырғаны белгілі болды. Олардың 12-сі инфекциялық стационарда, 27-сі үй жағдайында бақылауға алынған. Қауіпті вирусқа шалдыққандардың басым бөлігі Жаңақорған ауданының тұрғындары. Облыс орталығында 25 дерек, Жаңақорғанда 32 жағдай, Аралда 2, Қармақшыда 4, Сырдария және Шиелі аудандарында 3-ден тіркелді. 69 жағдайдың 55-і инфекцияның жаңа ошағы ретінде танылған. Жалпы өткен тәулікте ел бойынша 2298 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталды. Аймақтар бойынша эпидахуалға тоқталсақ, Нұрсұлтан қаласы 285, Алматы қаласы 645, Шымкент қаласы 80, Ақмола облысы 135 жағдай, Ақтөбе облысы 71, Алматы облысы 189, Атырау облысы 85, Шығыс Қазақстан облысы 87, Жамбыл облысы 65 жағдай, Батыс Қазақстан облысы 129, Қарағанды облысы 239, Қостанай облысы 26 жағдай, Қызылорда облысы 69, Маңғыстау облысы 42, Павлодар облысы 116, Солтүстік Қазақстан облысы 13, Түркістан облысы 22 жағдай. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 332 369.